Өңірдің тұрақтандыру қорында 4-те 5 мың тоннаға жуық азық-түлік сақтаулы. Жалпы құны 1 миллиард 575 миллион теңге болатын 8 түрлі әлеметтік маңыз бар тауар бар. Бұл дегеніміз алдағы уақытта базардағы баға орынсыз қымбаттамайды деген сөз. Тек алыпсатарлар араласпаса болды дейді жауаптылар. Қазіргі таңда қант, ұн, күріш, күнбағыс майы, рожки, қарақұмық жармасы, картоп және сәбіз жеткілікті деңгейде. Бұл туралы Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының өкілдері мәлімдеді. Былтыр аяқ асты ұн қымбаттап, оның алдыңғы жылы қант бағасы көтерілген еді. Мамандар биыл бағаны бақылауға алдық дейді. Жетісу облысына бюджеттен 5 миллиард 890 миллион теңге бөлінген екі механизм бойынша. Екі механизм ол бірінші механизм тұрақтандыру қорын қалыптастыру, екінші механизм ол мына әлеуметтік маңызы бар азық-түлік шығаратын тауар өндірушілеріне жеңілдетілген кредит беру. Қор дайын, складымыз бар. Мен жаңа айтып кеттім ғой, біздің тауар осы Жетісу өңірінің тауар өндірушілерімен біз келісім шарт жасап, оларға несе бергеміз жеңілдетілген. Сол несе аясында өздерінің тауарларын бекітілген бағамен, бекітілген көлемде сатып отырады.